Астанада өткен жеңіл атлетикадан Азия чемпионатында жерлесіміз Ольга Сафонова күміс жүлде иеленді. Желаяқтары сынында 60 метрлік қашықтықта 7.32 секундта бағындырған. Ол тек ирандық спортшы Фарзанев Фасихаға ғана есесін жіберді. Қазақстан жалпы командалық есепте 12 медальмен 2-ші орынға тұрақтаған. ТМД елдері аумағында алғаш ұйымдастырылған бұл чемпионатқа Азияның 31 елінен 500-ге жуық спортшы келген. Бас аяғы 26 медаль сарапқа салынған біріншілікте ел намысын 69 жеңіл атлет қорғады. Оның 6-уы алтын, 3-уі күміс және 3-уі қола жүлдені қанжығасына байлап, ел мерейін үстем етіп чемпионатты нәтижелі қорытындылады. Жеңіл атлетика федерациясының президенті Даниал Ахметов халықаралық байрақты бәсеке туралы былай дейді. 10-шы Азия чемпионаты өтіп жатыр. Азия жеңіл атлетика қауымдастығының 2022 жылғы 1-ші маусымда шешімен жаңа жарысты өткізу мәртебесі Қазақстанға бұйырды. Чемпионат тәуелсіз мемлекеттер достығы елдері аумағында алғаш рет өткізіліп отыр. Сонымен қатар Қазақстан посткеңестік елдер арасында World Athletic Indoor және Outdoor 2 әлемдік сериясы турнирін өткізуші жалғыз мемлекет. Бұл бізге көрсетілген үлкен сенім, асқан жауапкершілік пен зор құрмет. Бабы бағына сай болған Ольга Сафронова алтыннан алқа тағынуға сәл ғана жетпей қалды дейді. Күмісті місе тұтқан ол алдағы уақытта кеткен есені қайтару басты мақсат екендігін де айта кетті. Айтарға сөзім жоқ, қуанышым қойныма сыймай толқып тұрмын. Азия чемпионатында қарсыласымнан басып түсу үшін сәлсе жетпей қалды. Алтын алғым келген дегенмен де қуаныштымын, бұл жетістікке бастысы жүлде бар. Спорт сарапшыларда Астанада өткен Азия чемпионаты ел құрамасы үшін сәтті өткенін айтады. Командалық есепте медаль саны бойынша Жапония көш басына тұрақтаса, үздік үштікті қатарлық спортшылар түйіндеді. Досжан Мұхамедқали, Анна Коцарева, Алтай ақпарат.